Көңіл күйіңіз қалай? Күшті, керемет. Иә, сізде күшті болу керек. Себебі? Себебі менің балам аллергиядан жазылды. Біз осы 3 ай бұрын осы ем жобасына барғанбыз. Балам аллергиямен ауырған, соны емін алдық. Міне 3 ай болды. Құлан таза айықты ма? Құлан таза айықты ма? Иә, полный барлық несінен айықты аллергиясынан. Сізге біздің бағдарламаға келген кезде ең мықты аллерголог бар еді ғой, Павлодардан келген. Сол кісі көмектесті. Мен сол кісіні айтайын деген, Арман Канатович деген мықты аллерголог бар дегесін біз барғанбыз. Сол кісі бізді, міне мына бала ғой, міне. Сәлем. Аллергиямыздан емдеді сол кісі. Айтыңызшы, тегін емдеді ғой? Тегін емдегенде дәрісін сатып алды, консультациясының барлығы тегін болды. Ол кісі негізі ең мықты аллерголог болып есептеледі. Осы наурыз айының соңына дейін ол кісіге жазылу мүмкін емес. Көрдіңіздер ғой, сіздерге уақыт бөліп, уәдесін бергеннен кейін емдеп берді, балапаныңызды. Сосын Айгүл Зұлхажы қызы деген педиатрда болды ғой сол жерде. Сол кісіге де көп рахмет, алғысым шексіз. Арман Канатовичқа да алғысым шексіз. Сол үшін осы наурыз айында алғыс айту күндер емес па? Соған мен алғысымды айтып, мың рахмет, Аллаға шүкір, мына баламды емдеп жазғаны үшін. Міне қазір оттай ойнап жүріпті. Рахмет айтайын дегем. Рахмет. Сіз айтыңызшы, емдеген кезде қалай жүрді емі? Дәрі ғана іштіңіздер ме, әлде тамақтан тыйым болды ма? Барлығын баланың жасауы қиын ғой енді. Только шөптен жасалған дәрілерді ғана берді. Біз сразу 10 күн іштік, 10 күннен кейін уже аллергиясы полностью кетіп бастады. И ары қарай до конца дәрілерін іше бердік. Қазір міне уже кеше посылка арқылы бізге салып жіберді. Кореядан мынандай дәрі. Бұл да шөптен жасалған, пробиотик екен, іштегі ішектердің бәрін тазалайды. Сонда балада не болған? Паразит дейді ғой, сол бар ма екен құртта? Иә, паразит бар деген, сол паразиттердің бәрін түсіреміз деді. Биолит деген компанияның бізге дәрілерін жазып берді, бауырын емдедік. Бұл еще мұрны қанайтын, сол ем алғалы бері мұрны қанаған емес. Керемет қой бұл деген. Балапаны шауып жүрсе, жыламаса, мазасыздан баса, қышын баса. Басында сенімсіздік болған жоқ па сізде? Көп жағдайда енді айтады ғой, аллергия өте қиын емделеді, тіпті жазылмайды деп студияға келген кісілер айтып жатты, иә? Ол кісі бізге сразу айтты ғой, сіздікі крапивница деді. Сіздің еміңізді мен өзім мойныма аламын деді. Мен сізді емдеп шығарамын деді. Сразу емделіп кетеді деп ол кісі айтты, ішінде құрты бар деді. Содан біз жарайды деп сеніп, номерін алып, скайп арқылы, сразу скайппен шығып, берген дәрілерін бәрін уақытысында алып, сөйтіп емделіп отырдық. Аллаға шүкір, балам күшті, керемет, дұрыс болды. Енді балаңызды жақсылап бағып, қағып, енді ауырмайтындай болыңыздар, жарай ма? Рахмет сізге. Рахмет сіздерге, ниет жобасына үлкен рахмет, алғысым шексіз. Жансаяғызға рахмет, мені тауып алып, осы бағдарламаға алып келген үшін. Айтыңызшы, осындай енді қазір аллергия көбінде бар, иә? Ата-аналарға қандай кеңес бересіз? Енді сіз күрестіңіз ғой. Не істеу керек екен, не істемеу керек екен? Не істегенде біз енді аптеканың дәрісін алдық, 50-60 мыңға дейін дәрі алып іштік. Соңында біз емделген кезде маған айтты, аптеканың дәрісін ешқандай жақындатпаңыз, только шөптен жасалған дәрі ғана ем береді деді. И зияны да жоқ екен да, оны ішкен кезде. Сол үшін мен айтатыным, қазір жүрген жерінде барлығына айтып жүрем, шөптен жасалған дәріден алып ішіңіз деп. Оның бәрі дәрігердің кеңесуімен ғой, бұлай ала салуға болмайды. Бірінші өтті тазалау керек екен, потом барып тұр қалған жақтарын тазалайды. Біз өтті тазаладық, одан паразитті тазаладық, бауырды тазаладық. Дәрігер не айтты, соның барлығын істедіңіз ғой. Ол кісі енді Павлодарда ғой. Қалай байланыста болдыңыздар? Телефон арқылы ма? Скайп арқылы сөйлесіп отырдық. Қандай керемет, дәрігерлер скайп арқылы да ем жасап, емдеп жатыр. Рахмет сізге үлкен.